Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте оңай, дәмді болып шығатын мясо по-французски тағамын дайындайтын боламыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарамас бұрын лайк басып арнама тіркеліп кетіңіздер. Ең алдымен табамызды кішкене майлап, үстіне картоптарды орналастырып шығамыз. Дәміне қарай тұз сеуіп, майонез жағамыз, немесе орнына осылай кетчуп қолдансаңыздар болады. Үстіне фаршымызды жайып шығамыз. Дәміне қарай тұз сеуіп шығамыз. Енді болгар бұрышын осылай турап қоссаңыздар да болады. Одан соң туралған пиязды орналастырамыз. Бетіне кетчуп жағып, картопты қойып шығамыз. Тағы да тұз сеуіп, кетчуп жағып, қызанақты бетіне орналастырып шығамыз. Картоп тез пісу үшін бетіне фольга жауып, вилкамен тесіп, пешке піскенше саламыз. Менде шамамен 1 сағаттай піссе, енді бетіндегі фольгасын алып тастап, сырды сеуіп, пешке ергенше салып аламыз. Осымен мясо по-французски тағамы дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеом ұнаса лайк басып, арнама тіркеліп кетіңіздер, әлде көп рецепттер болады.